Облыс орталығында Ұлы Отан соғысының бес ардагері жеңістің 76-шы көктемін қарсы алып отыр. Қарт майдангерлерге аймақ басшысының құттықтау хаты табысталды. 96 жастағы Любов Колесник майдан даласына 1944 жылы аттанды. Беларус фронтының дала госпиталінде медбике қызметін атқарған. Мерекені асыға күтетін оның риясыз көңілін жанарынан ұғынуға болады. Ұлы жеңіс күнінде аймақ басшысының құттықтауын алғандардың бірі Төлеген Жүнісов. Биыл 98 жас теңсермек. Қасыр ғұмыр иесі 30 жылдар жаңғырығын жадында жаттаған. Жүріп өткен жолындағы қалалардың шайқас күндерінің уақыты қызыл әскер қатарындағы жауынгердің санасында сайрап тұр. Қимылы ширақ, сөзі нық. 9 май күні сол сағат 11-дің кезінде политрук келіп айтты, жеңіс деп сөйледі. Біз жеңдік, олар жеңілді, мынау жеңілген туралы актіге қолды қойды деп сөйледі. Сосын бір-бірімізді құшақтап жаңа жүр, көзімізден жас алып, біз тірі қалдық енді. Енді өлмейміз деп жүрміз ғой енді. Құттықтай келгендерді тік тұрып қарсы алатын қарт сарбаз Әбдірахман Бәйтіков 97 жаста. Соғыс даласына 1942 жылы Ашхабадтағы командирлер дайындайтын курстан аттанған. Курск доғасындағы қиян-кескі шайқастан ауыр жарақат алған ол елге 1944 жылы оралыпты. Соғыс ардагері естеліктерімен бөлісіп елдің амандығын тіледі. Өшкен өнген семья болыңдар, бөкілерің көп болсын, вайымдарың жоқ болсын. Қызметте абырайлы болыңдар. Аман жүріңдер. Облыс әкімінің құттықтау хаты соғыс ардагері Әбдірауық Сатыбалдиевке де табысталды. Майдангер Ленинград қаласын қоршаудан азат ету ұрысына қатысқан. Сержант 361-ші дивизия құрамында болған. Қазыналы қария қуанышын бөліскен көпшілікке батасын беріп алғысын жеткізді. Асқар Тәжиев, Бөгенбай Абасилов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.